Азық-түлік бағасын арзандатып сатуға атсалысып жатқандардың бірі табыс коммуналдық базарындағы әлеуметтік дүкен. Мұнда картоптың бір келісі 94 тенге, жуа 110 тенгеден, сәбіз келісі үшін 174 тенгеден саудаланып жатыр. Дүкенге қордан күніне 1 тоннаға жуық азық-түлік жеткізіледі. 481 тенге, шекер бар жақсы. 363 тенге, шемішкінің майы 625 тенге. Жақсы, жақсы. Енді 94 тенге болғасын картошканың ішінде бар. Мен неге жаңағы алушы адамдарға айтамыз сразу. Енді, например, 5 келі алдыңыздар ма, жарты келі ішінен шырық шығады. Күйірлері мақтайды. Үрттегенде оның ішінде көрінбейді. Пакетке салғанда, уже мен айтам, ішінде бар, бірек шу болады. Со, алыватыр күніге бір тонны сатамыз қо. Асека серіктестігі өкілдерінің мәліметінше қазір тұрақтандыру қорында 180 тонна қант, 16 тонна қарағымық, 50 тонна сәбіз, 150 тонна пияз бен 100 тонна картоп бар. Әлеуметтік тауардың бағасы дүкендер мен супермаркеттердегі арнайы сөрелерде нарық бағасынан 10-15 пайызға төмен бағада саудалануы тиіс. Қалада 15 әлеуметтік дүкен бар. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік.